Ақтөбеде бүгінгі күннің батырлары марапатталды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті екі азаматқа суға батып бара жатқандарды құтқарғаны үшін медальдарын табыстады. Қалада қоқыс мәселесі күн тәртібінен түсер емес. Бұл жолы тұрғындар контейнерлердің балалар ойнайтын алаңға жақын орналасқанына наразы. Ақтөбеде жаңа аллея ашылды. Демалыс орнының құрылысына медицина университеті қызметкерлері мен түлектері демеушілік жасаған. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жол қозғалысын ұйымдастыру туралы заңға қол қойды деп хабарлайды Ақорда. Бұған дейін сенат депутаттары заң жобасын мақұлдаған болатын. Заң жобасы орын алған құқықтық олқылықты жоюға және шағын электрлі көліктердің, сондай-ақ электр мотороллерлерінің жұмысын заңнамалық реттеуді енгізуге бағытталған. Енді электр скутерлер велосипед жолымен жүреді. Велосипед жолы болмаған жағдайда заңмен белгіленген шарттар мен тыйым салуларды ескере отырып, самокаттардың жүру бөлігінің оң жақ жиегімен жүруіне рұқсат. Ол үшін жүргізушінің жасы 18-ге толған, үстінде бекітілген дулыға және жарық шағылыстыратын киім болуы және кез келген санаттағы жүргізуші куәлігі болуы керек. Тротуарда немесе жаяу жүргіншілер жолында электрлі скутерлерінің қозғалысы сағатына 6 километрден аспайтын жылдамдықпен рұқсат етіледі. Ақтөбеде бүгінгі күннің батырлары марапатталды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті атынан екі азаматқа суға батып бара жатқандарды құтқарғаны үшін медальдар тағайындалды. Медет Төлеуғалиев пен Баққұл Қолқанат суға батып бара жатқан адамдарды көре сала, еш ойланбастан суға секіріп аман алып шыққан. Баданы құтқарамын, баланы құтқарамын деп ажал құшқан азаматтың медалін әпкесі алды. 1 июня текущего года нам поступил... Үстіміздегі жылдың бірінші маусымында бізге Заречный ауданы 1 Елек өзенде 15 жасар жасөспірімнің құтқарылған туралы қоңырау түсті. Алдын ала мәлімет бойынша Елек өзенде бір топ ересек балар ойнаған. 15 жасар бала судан шыға алмай қалған. 16 жастағы Баққұл Құлқанат Елек өзеніне батып бара жатқан баланың дауысын естіп құтқаруға бекінді. Баланы жағаға шығарып алғашқы медициналық көмек көрсетті. Осыған орай Баққұл Құлқанат суға батқандарды құтқарғаны үшін медальмен марапатталды. Кішкентай бүлдіршіндерді құтқарамын деп басын қатерге тіккендердің бірі марқұм Медет Төлеуғалиев. 37 жастағы ер адам қыз баланы судан аман алып шыққанымен өзі батып кетті. Бүлдіршін дін аман, ал үшін баланың әкесінің денесін сүңгуірлер 4,5 метр тереңдіктен тапқан. Өзі болмаса да өшпес ерлік жасаған азамат құтқарушылар тарапынан марапатталды. Тағы бір батыр Баққұл Құлқанат. Ол да еш ойланбастан суға батып бара жатқан азаматқа қол ұшын созған. Ақтөбеде элиталық үйдің тұрғындары ауладан қоқыс жәшіктерін алып тастауды талап етіп отыр. Олардың айтуынша контейнерлер ойын алаңына жақын орналасқан. Ауланың да көркін бұзып тұр, қойылу тәртібі бұзылғандығына сенімді. Аружан Аманжолова тарқатады. Бұл Батыс-2 ауданындағы Тәуелсіздік көшесінде орналасқан Эдельвейс тұрғын үй кешені. Элиталық көп қабатты үйде 130-дан астам адам тұрып жатыр. Ауламыз қоқыстан көз ашпайды, дейді тұрғындар. Талап бойынша мұндай контейнерлер үйдің сыртында орналасуы тиіс. Қазіргі уақытта бір тема қозғап тұр. Ол деген осы қоқыстың мәселесі. Себебі дейтін, біздер келген кезде бұл компания біздерге ескерту айтқан жоқ, қоқыс ортада тұратын. Себебі дейтін, кім болса да өзің баласына қарайды ғой, мысалы баланың ауру болғысы келмейді. Мысалы қазір күзге атыр алда дейтін. Ертең күзге дейін жаздың ыссы күндері мынарда қаншама қоқыс жиналады. Ертең одан сары ауруы дейтін, мысалы чесотка деген аурулар, қышыма ауруларын түрдері шығады мысалы. Нарада мысалы садик тұр, оның алдында ма қоқыс ар жақта тұр. Енді қазір мына ортаға қойғаннан кейін бізде дейтін мердігер компания аулаға кіре алмайды. Себебі дейтін таңғы сағат 6-7-те кіріп алайын десе қоқысты дейтін, арада машина дейтін толып тұрады. Үйді Эдельвейс компаниясы салған. Компания өкілдері тұрғындардың айтқанымен келіспей отыр. Себебі құрылыс жоспарына сай қоқыс алаңы дәл осы жерде орналасуы тиіс екен. Қажетті құжаттары да бар. Қоқыс контейнерлерінің орнын ауыстыру біздің құзырымызда емес деп отыр. Дей тұрғанмен жуықта алаңды қоршауға уәде етті. По проекту
Она стоит в центре двора. Жоба бойынша қоқыс алаңы өз орнында тұр. Құрылыс аяқталғанға дейін уақытша басқа алаңда тұрған болатын. Барлығы заң бойынша дұрыс тұр. Біз оны қайта бұрынғы орынға қой аламыз. Бірақ ол кезде басқа ауланың тұрғындары бұған қарсылық білдіреді. Тұрғындар болса, қоқыс жәшіктерін қалайды сыртқа шығарамыз деп бекініп отыр. Балаларының аулада алаңсыз ойнауын қалайтын жұрт тұрмыстық қалдықтар алаңының бұл жерде тұруы санитарлық нормаға сай еместігін дәлелдемек. Егер мердігер компания мәселені шешпесе, сотқа ар жазбақ. Аржан Аманжолова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде халыққа қызмет көрсету орталығының кезекші бөлімі өзгерді. Енді 1 шілдеден бастап Тургенев көшесі 109-шы мекен жайындағы нөмірі 1 орталық қызмет алушыларды сенбі күні де қабылдайтын болады. Бұл жердің жұмыс кестесі таңғы сағат 09:00-дан кешкі 8:00-ге дейін, ал сенбі күні түскі 1:00-ге дейін. Айта кетейік, бұған дейін халыққа қызмет көрсету орталығының кезекші бөлімі Есет Батыр тұрғын алабының 3-ші мультикауданында болатын. Енді ол 5 күндік жұмыс режиміне көшеді. Жұмыс уақыты таңғы 9:00-дан кешкі 6:00-ға дейін қысқартылады. Сенбі күні жұмыс істемейді. 1 шілдеден бастап кезекші халыққа қызмет көрсету орталығының мекен жайы өзгеретінін хабарлаймыз. Өзгеріс енгізілген соң тұрғындар сағат 9:00-ден сағат 20:00-ге дейін және сенбі күні сағат 9:00-дан 13:00-ге дейін Түргенев көшесі 109-шы үй мекен жайында орналасқан нөмір 1 халыққа қызмет көрсету орталығынан қызмет ала алады. Ал осыған дейін кезекшілік еткен Қарғалы тұрғын алабындағы нөмір 3-ші тұрғын емес жайда орналасқан нөмір 3-ші халыққа қызмет көрсету орталығы 5 күндік жұмыс тәртібіне көшіп, таңғы сағат 9:00-ден кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Және сенбі күні демалыс күні болады. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде жаңа аллеяның ашылу салтанаты өтті. Шара барысында университет оқытушылары мен профессорлары облыс әкімінің алғыс хаттары мен Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің медальдерімен марапатталды. Сондай-ақ университеттің үздік оқытушылары байқауының жеңімпаздарына ақшалай сыйлықтар берілді. Аружан Аманжолова әңгімелейді. Шахарымыз тағы бір көрікті жермен толықты. Қала тұрғындарына мұндай сыйды Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің ұжымы ұсынып отыр. Оқу ордасын бітірген түлектер де атсалысқан. Жасыл желек жамылған аллеяда ақтөбеліктер тыныға алады, ал оның құрылысына 15 миллион теңге қаржы жұмсалған. Қаншама көзге көрінбейтін, қолға ұсталмайтын еңбектеріңіз шаң теңіз. Адамның денсаулығынан асқан қымбат ештеңе жоқ бұл өмірде. Сондықтан мықты болам деген ел ең алдымен өзінің денсаулығын түзеу керек. Оның бәрі сөз жоқ, сіздерге тікелей байланысты. Университет ректоры Асет Қалиевтің айтуынша, аллеяның ашылуы да эко-шара. Көшеттері бар аллея тұрғызу арқылы қаламыздың экологиялық жағдайын жақсартуға, тұрғындардың денсаулығын нығайтуға ықпал еттік, дейді белгілі хирург. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің жапсарласып орналасқан арнайы жер учаскесінде университет аллеясын ашқалы отырмыз. Бұл аллея негізінен осы университеттің қызметкерлерінің күшімен жүзеге асырылды. Бұл жерден бюджетте қаражат бөлінген жоқ. Біз арнайы осы қаламыздың көркеюіне бір үлес қосайық деп, бір күндік жаңа еңбек ақыларын олар арнайы қорға жіберіп, сонымен қатар біздің бұрынғы оқу бітіріп кеткен түлектерімізде жан жақтан қолдау жасап, осы жерді біздер көгалдандырып, гүлдер егіп, талдар егіп, және осыған бір өзің университетіміздің қызметкерлерінің, студенттерінің демалуына жағдай жасауға осында аллея жасадық. Университетте бүгінгі таңда 5500-ге жуық студент білім алуда. Олардың 1900-ға жуығы биыл бакалавр, интернатура, резидентура түлектері. Олардың 180-і қаламызда қызметке тұрса, 50-ге жуығы ауылдарға қызмет етуге кетті. Аржан Аманжолова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбелік кәсіпкерлер құқығын қорғауды сұрап отыр. Азық-түлік сатып, саудамен күнелтіп отырған Табыс коммуналдық шағын базардың сатушылары редакциямызға хабарласты. Айтуларынша, жергілікті әкімшілік саудагерлердің ұзақ жылдар бойы тұрған орнын тартып алмақ. Раушан Сесенбаева баяндайды.
Бұл шағын базарда азық-түлік сататын кәсіпкерлер тауарларын жартыға қына сатып жатқандарын айтады. Шығын шаш етекте миллион теңгеден асып кетті, себебі қалалық әкімдік өкілдері келіп, жақында осы жердегі 3-4 дүңгіршектің сүрілетіндігін айтқан. Себеп дүңгіршектер тұрғындардың өтуіне кедергі, бірақ алды 15 жылдан бері тұрған сауда орындарының иелері бұған дейін ешкімнен шағым түсіп көрмегенін айтады. Арзан бағада біздердікі енді магазин сияқты көп қоспаймыз біздер. Сол енді осы алып саймыз деп жер мына негізі кезінде табысты болды ғой. Енді қазір бұл табыстың жерінен шығып кеткен, сыртына деп аумағынан шығып кеткен, бұл жер акиматтікі деп бізден сөйтіп манадай, бірақ ешқандай қағаздан берген жоқ. Манағыдай предупреждение береді ғой енді. 2 айдың ішінде әлде 1 айдың ішінде босатып үлгеріңдер деп. Ешқандай қағаз жоқ, уведомление дым жоқ. Кешкі сағат 7-ге дейін уақыт берді. Егер алып кетпесеңіздер, тоғымызды қиып, ана штраф стоянка бар ғой, соған апарып тастаймыз. Менің мына ішінде 3 морозильник, 2 холодильник бар, іші толып тұрған товар. Оны мен қалай өткіземін? Мен айтамын, маған орын беріңіз. Ақшам аудандағы шағын базардан күнделікті қажетті азық-түлігін сатып алатын тұрғындарда бұл жердегі дүңгіршектер ешкімге кедергі емес дейді. Керісінше, мұндағы кәсіпкерлер сүт өнімдерін арзан бағаға ұсынып отыр. Сапалы етті де осы жерден ала салатын едік дейді ақшам аудан тұрғындары. Ешқандай алушы болмасын. Баяғыдан тұр, міне айстың не ларегі деген уже не қай неше уже деген бір 15-20 жыл болған шығар, 15 жыл енді точно. Ана мына ларегтар деген уже 5 жылда болған шығар тұрғанына. Иә, енді оны деген несіне, неге несіне алады оны, мен түсінбедім. Қалалық кәсіпкерлер бөлімінен көмек сұрап барған сатушылар ол жерден де өздеріне қолдау таппағандарын айтады. Ал Табыс коммуналдық базарының әкімшілігі шағын базардың аумағы құжатта көрсетілген жерден асып кетті деп отыр. Олардың тұрғандарында, например, 10 жыл болды, 10 жылда асып кеткені бар. Енді олар айтады, сол жылдан бері біз қалай тұрмыз дейді сонда. Бұрын неге айтпаған дейді. Енді келіп алып нетіп жатыр архитектура, сондай шешім қабылдап жатыр дейді. Оларды біз қорғап тұрмыз ғой оларды. Кәсіпкерлер жыл сайын Табыс базарымен келісім шартқа отырып, бұл дүңгіршектердің жерін жалға алып отыр. Бұдан бөлек салық төлейді. Бірақ қалалық әкімдік өкілдері бүгін кешке дейін бұл жерді босатуды талап еткен. Кәсіпкерлердің айтуынша, егер талап орындалмаса, жарықты сөндіреміз деп қорқытқан. Раушан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қазақстанда жаңа мереке пайда болды. 2 ақпан ұлттық басылым күні болып бекітілді. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қадырәлі Facebook парақшасында жазды. Бастауында Ахмет Байтұрсынұлы, Алихан Бөкейханов, Міржақып Дулатұлы секілді ұлт зиялылары тұрған Қазақ газетінің алғашқы нөмірі осыдан 110 жыл бұрын 2 ақпан күні жарық көрген. Алаш ардақтыларының қолтаңбасы қалған газет ұлттық ренессанстың қайнар көзіне айналып, халқымыздың ақыл ойын, сана сезімін бөлек арнаға бұрды. Мемлекет басшысы бұған дейін Қазақ радиосының 100 жылдығы аясында 1 қазанда радио қызметкерлері күні деп ресми түрде бекіткен еді. Енді міне журналистер қауымы үшін тағы бір атаулы күн белгіленіп отыр. Баспасөз саласында еселі еңбек етіп қалам тербеп жүрген барша әріптестерімізді ұлттық баспасөз күнінің белгіленуімен құттықтаймын деп жазды ақпарат және қоғамдық даму министрі. Әлем және ел жаңалықтары алдағы топтамада. Францияда ереуіл жалғасып жатыр деп хабарлайды BBC агенттігі. Халық биліктен әділдік талап етіп отыр. Ереуілге қатысушылар саны күн санап артуда. Жалпы 6000-нан астам адам қатысқан. Тұрғындардың талабы жалғыз жасөспірімнің өліміне себеп болып қатыгездік көрсеткен полицияны жазалау. Айта кетейік, халықтың жаппай бас көтеруіне 17 жастағы баланың көз жұмуы түрткі болды. Францияның Нантер қаласында талапқа бағынбаған жүргізушіге полиция оқ атқан. Бұл жағдай тұрғындарды дүрліктірді. Полиция мен наразылық білдірушілер арасындағы қақтығыс 3-ші түн жалғасып, 421 адам қамауға алынды. Ұсталғандардың көбі 14-18 жас аралығындағы жасөспірімдер. Жасөспірімді атқан полиция қызметкері марқұмның отбасынан кешірім сұрады. Оған өз еркімен кісі өлтірді деген айып тағылды. 17 жастағы әйелдің анасы бұған дейін бүкіл полицияны кінәламайтынын айтқан, ол тек баласын өлтірген офицерді жазалауды сұрап отыр. Бейсенбіде түстен кейін мыңдаған адам Наелдің анасы бастаған бейбіт құрмет шеруіне қатысты.
Ел жаңалықтарына көшсек, депутаттар 1-ші қыркүйекке дейін каникулға кетті деп хабарлайды Қастак. Бүгін парламент палаталарының бірлескен отырысы өтіп, онда 8-ші сайланған парламенттің 1-ші сессиясы ресми түрде жабылды. Келесі аптадан бастап депутаттар өңірлерге шығады. Келесі аптадан бастап бәріміз өңірлерге шығамыз. Сол кезде қаралатын заңдар бойынша халықпен тереңірек пікір алмасу, жұртшылықтың ойын білу маңызды. Парламент заңдарды халық үшін және халықпен бірге жазады. Бұл біздің басты ұстанымымыз деп айтты мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов. Ақтөбеде қой жүнін өңдейтін зауыт ашылады. Мұнда қой жүні өңделіп, одан экологиялық таза жылу оқшаулағыш материалдар шығарылады. Нысанның құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Ақтөбе облыс әкімдігі Казфельтек серіктестігі мен итальяндық Корматекс компаниялар арасында келісім шарт бар. Құрылыс жұмыстары мен зауытты жабдықтауға 4 миллиард 321 миллион теңге қарастырылған. Жылдың соңына дейін цехтары салынып болуы тиіс. Зауыт келер жылы іске қосылмақ. Құрал жабдық Италия. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін халықаралық әлеуметтік желілер күні. Бұрын әлем желіде тек жастар отырса, қазір интернет зейнеткердің де ермегіне айналған. Кітапхана мамандары жаңашыл әрі білікті болуы шарт. Ақтөбеде осы тақырыпқа арналған семинар-практикум өтті. Мақсаты кітапхана қызметкерлерінің деңгейін арттыру, кітапхана саласын дамыту. Біздің балаларымыз қандай мектептен өтеді? Оларды қателіктерден қалай қорғауға болады? Кейбір сабақтарды алмағаны да дұрыс болады. Білім беру мекемелерінде есірткі өткізу 15-25 жылға дейін немесе мүлкін тәркілеп өмір бойы бас бостандығынан айырады. Балалық шекарасы ерекше назарды қажет ететін аумақ. Балаларды есірткіден қорғайық. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Әлемде әлеуметтік желінің дәурені басталғалы біраз уақыт болды. Қазақстанда да қалыспай келеді. Ғаламтор қолданушылар аясы кеңейген анық. Бұрын әлем желіде тек жастар отырса, қазір интернет зейнеткерлердің де ермегіне айналған. Бүгін халықаралық әлеуметтік желілер күні. Осы орайда тілшілеріміз ақтөбеліктердің бос уақытын қалай өткізетіндігін біліп қайтты. Әр адамның талғамы әр түрлі. Әйтсе де кітап оқығаннан гөрі ғаламторда отыратын ақтөбеліктердің қарасы көп. Бұрын ғаламтордың зияны туралы жиі айтылса, қазір ғаламтор көзінің көмегінсіз ешқандай жұмысымызды жасай алмайтын хәлге жеттік, дейді жергілікті тұрғындар. Әлеуметтік желінің зияны пайдаланған адамға жақсы ғой, одан дұрыс заттар қарай білу керек. Енді ол қалай айтуға болады? Босқа қолданбау керек. Өзіңіздің рахатыңызға, уақытымен қолданып, керек заттарыңызды қарауға жақсы ғой. Әлеуметтік желінің пайдасы ол көптеген заттарды білуге болады, мысалға білмейтін. Ал зияны көп ол денсаулыққа зиян, әсіресе көзге болды. Күніне әлеуметтік желіге қанша сағат уақыт жұмсау керек деп ойлайсыз? Күніне көп емес, бір сағат, екі сағат жарайды. Бірақ қазір жастар ондай емес, мысалға біз көп қараймыз болады. Оны мойындаймын. Қай желіде көп отырасыз? Инстаграм, ТикТок.
не үшін кіресі инстаграм тиктокқа қызық яғни бос уақыт өткізу үшін ба әлде бір керекті мағлұматтарды алу үшін бос уақыт үшін ғой Ну, безусловно, не полезно. Ғаламтор пайдалы деп есептеймін. Себебі қазіргі уақытта әлеуметтік желісіз бір күнімізді елесете алмаймыз. Бірақ орнымен пайдаланған жөн. Кейде интернет жұмыс істемей қалғанда не істерімізді білмей қаламыз. Бүгінде әлемде әлеуметтік желілерді пайдаланушылардың саны 4,174 миллиардтан астам. Бұл жер шарындағы тұрғындардың 59,3% әлеуметтік желілерді қолданады дегенді білдіреді. Оның ішінде 13 жастан асқан адамдардың үлесі 75,9% құрайды. Сонымен қатар интернетке кіруге мүмкіндігі бар адамдардың 93,4% әлеуметтік желіде отырады. Аружан Аманжолова, Жасан Жұбай, Тәулік. Кітапхана мамандары да жаңашыл әрі білікті болуы шарт. Ақтөбеде осы тақырыпқа арналған семинар-практикум өтті. Мақсаты кітапхана қызметкерлерінің деңгейін арттыру, кітапхана саласын дамыту. Семинар барысында бірнеше мәселе көтерді. Кітапханалардың жағдайы мен оқырмандарды тарту мәселелері талқыланды. Бүгін Сақтаған Байшев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында облыстық қалалық аудандық кітапхана қызметкерлерінің қатысуымен ақпараттық қоғамда кітапхананың даму жолдары тақырыбында облыстық семинар-практикум өтті. Семинарды Сақтаған Байшев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының директоры Слушаш Максимқызы ашып, кітапханалардағы атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Семинардың бірінші бөлімінде балалар кітапханасы өмір тынысы жаңа жобалар, мотивация арқылы кітапхана жұмысын басқару, веб-рабис бағдарламасы және электронды каталог, жаңа уақыт ауылдық кітапханалар дамытудың жаңа кезеңі тақырыптарында баяндамалар жасалды, және Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Ақтөбе облыс бойынша филиалының кабинет меңгерушісі Жанипа Сабитовна кітапханашылар арасында өзін-өз дамытудың жолдары тренингін өткізді. Кітапханашының жұмысы шеберлікті талап ететін күрделі жұмыс, ал жаңа әдіс-тәсілдерді, инновациялық технологияларды білу заман талабы. Шара барысында веб-ребис бағдарламасы аясында электрондық каталогтарды құрастыру кітапхана жұмысын автоматтандыру әдістері көрсетілді. Кітапхана саласын дамыту тақырыбында әңгіме өрбіді. Ақтөбеде жуырда ашылған креативті орталық жастардың зияткерлік және шығармашылық қабілетін дамытуға зор мүмкіндік. Сағи Жембаев атындағы жасөспірімдер кітапханасында орналасқан орталықтың қызметімен бақ өкілдері танысты. Бұл елімізде аналогы жоқ жоба. Алғаш рет Ақтөбеде ашылған жаңашыл ғылымға жақын жастарға арналған. Орталық керек жарақтың бәрімен жабдықталған компьютер жиһаздары да түгел. Әлемге әйгілі қылқалам шеберлерінің аниматорлар мен дизайнерлердің тың туындыларын осыннан табуға болады. IT саласын жетік меңгеруге мүмкіндік бар. Тіпті кинозал мен жазғы студияда жасақталған. Креативті орталық кешкілік уақытта жұмыс істеп, өңір жастарына есігін айқара ашады. Орталықта түрлі талқылаулар, идея бөлісуге арналған компьютер спейс, IT мамандарына арналған IT студия, анимация орталығы, талантты жандарға арналған дыбыс жазу орталығы мен фотостудия, жас суретшілер кабинеті сынды коворкингтердің ашылды. Және бұл қызметтер тегін жасалынады. Бұл жастардың уақытын тиімді пайдалануға, ойдағы жобалар жүзеге асыруға, контент жасауға, таланттарын шыңдауға мүмкіндік береді. Бұл өңір жастарына арналған үлкен мүмкіндік, әрі олардың болашағына жасалған инвестиция деп білеміз. Креативті орталық кешкілік уақытта да жұмыс істейді. Жастарға арналған IT студия, анимация орталығы мен дыбыс жазу студиялары да осында. Ең бастысы бұл қызметтердің барлығы тегін. Айта кетейік, Сағи Жембаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы 1979 жылы құрылған болатын. Ақын Сағи Жембаевтың есімі 2000 жылы берілді. Кітапхана қорында 60,000-нан астам кітап бар. Бүгін кітапхана қоры тағы да 5,000 дана кітаппен толықты. Эльмира Көшекбай, Тәулік. Депрессия. Шарасыздық. Өмірдің мәнін жоғалту. Егер бұдан шығудың жолын іздесеңіз, сіздің жан дүниеңіздің азабына бейжай қарамайтын адамдар бар екенін біліңіз. Қоңырау шалыңыз. Біз тығырықтан бірге шығудың жолын табамыз. Шұғыл психологиялық көмек тәулік бойы тегін көрсетіледі. Құпияңыз сақталады. Өмір бірақ рет беріледі. Өмірмен қоштасуға асықпаңыз.
Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зейнисад мейрамханасы армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы. Мөлдір бұлақ экзотикалық өсімдіктермен жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зейнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рик атварнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 220 3